Абайшаласақ, менің бір қолымда закон қуаты болса, бүгінгі мерекені отан қорғаушылар күні ғана емес, отан және отбасын қорғаушылар күні деп өзгерткен болар еді. Бізде бір Қазақстан, қазақ жері, қазақ тілі сияқты патриоттығыңды түртетін үлкен тақырыптарға келгенде тік тұру, өре түрегелу бар, Құдайға шүкір. Бірақ сонымен қатар әлгі бір шамның жарығы түбіне түспеген сияқты болып қалмай, отбасы, балаңның жағдайы, жұбайыңның көңілі секілді мәселелер майда, ұсақ әңгімелер сияқты қалтарыста, көлеңкеде қап қоймау керек деп ойлаймын. Қазақтың жерінің, территориясының тұтастығына қалай алаңдасақ, сол ұлан-ғайыр жердің бетін толтырып тұрған балалардың бүгініне, отбасылардың алаңсыздығына да солай уайымдауымыз керек. Өйткені жеріміздің кеңдігінен қайыр болу үшін оның үстіндегі балалар бақытты болу керек қой. Ертең бір отбасына қызмет қылатын ұл бүгін отбасында бір бақыт шуағына малынып өсу керек қой. Сондықтан отанымызға қызмет қылғымыз келсе, жігіттер, әуелі отбасымызға қорған боп, отбасымызға қызмет қылудан да бастайық.